Өңірде биылғы жылдың жеті айында өндірілген азық-түлік өнімінің көлемі 88 миллиард теңгеге жуықтады. Біздің облыс өзге аймақтардан жеткізілетін күріш, қант, тұз сияқты өнімдерді қоспағанда жергілікті жерде өндірілген негізгі азық-түлікпен халықты қамтып отыр. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметінше биыл өнім көлемі майлы дақылдар 117 мың тонна, картоп 710 мың, сәбіз 170 мың, дәнді дақылдар 470 мың тонна, оның ішінде бидай 300 мың тонна. Тіпті қоймада былтырдан қалған қор бар екен. Шаруалар дабыл қаққан құрғақшылық азық түлікпен қамту мәселесіне әсер етпейді деп сендіріп отыр жауапты мамандар. Бізде биыл да күндің жағдайы болғанда кішкене құрғақшылық бар. Егін былтырғы байқанда аз аламыз. Но оған байқамай 300 мың тонны биыл бидай аламыз. Біздің негізгі потребность, біздің облыс 120 мың тонна. Оған байқағанда екіден асып, біз өз обеспечениені бітіреміз. Одан басқа біздің облыс, біздің элеватор былтырғы егіндің қалған бидай бар 159 мың. Ол элеваторда бар, сельхозтовар производитель складтарында қазіргі бар. Қандай не жетпішілік болмайды. Бидай, нан, тұрақты болады. Егін науқаны деді 49-50%-ға жақындап қалдық. Өзіне дермен жүріп атыр ұсқан, но қазір уақытына жауындар кішкене тоқтатып қалдық. Да. Ата көз жанармай жетпішілік, түгел жетеді, оған не жоқ, қандай не дермен. Тек күнге байланысқа сол тұрмыз. Жыл басынан азық-түлік бағасы 3,1%-ға қымбаттаған. Тұрақтандыру қорынан алынған тауарлар әлеуметтік дүкендерге бірінші сұрыпты 145 теңге, тұз 50 теңге, күнбағыс майы 635 теңге, макарон өнімдері 307 теңге, қант 420 теңге бағасымен жеткізіледі. Бүгінгі таңда азық-түлік тауарларының 13 позициясы бойынша бағалар орташа республикалық мәндерден төмен. Соның ішінде макарон өнімдері, күріш, пияз, тауық еті, қант, тұз тауарлар бар. Ал 6 позиция бойынша облыс топ 5 регионның өнерінің қатарына кіреді. Ең төмен бағалармен қара құмық жармасы, сары май, сүт, сиыр еті, сүзбе, картоп, сәбіз. Қазір қоймада жалпы сомасы 3 миллиард теңгенің 15 мың тоннадан аса өнімі сақтаулы. Ондағы тауарлар әлеуметтік дүкендерде 10%-ға төмен бағада сатылады. Біздің қорларымызда 1700 тонна бар. Қант 1500 тонна бар. Картофель 6000 тонна. Пияз туралы айтайын. Пияз 670 тонна бар. Халықтың әл-ауқатын жақсарту мақсатында өңірде әр демалыс күндері ауыл шаруашылық жәрмеңкелері ұйымдастырылады. Бұған қоса облыс орталығында жайлау фермерлік базары жұмыс істейді. Онда апта сайын 70-тен астам шаруа өз өнімдерін нарық бағасынан 15-20%-ға төмен бағамен саудалайды. Әйгерім Тоқпанқызы, Арман Якубов, Ертіс ақпарат.